Кайрылы кеш, қымбатты достар, Қостанай телеарнасында «Время говорить» бағдарламасы сіздермен бірге Маргарита Иванова. Біз бастаймыз. Ну что же, наша программа начинается. Какой план на сегодня? Учиться, учиться и еще раз учиться. На очереди первая остановка. Языковой центр. Поехали. Сәлеметсіз бе, Маргарита? Сәлеметсіз бе. Қалыңыз қалай? Жақсы. Қош келдіңіз. Шүкір, жүріп жатырмыз. Жұмысыңыз қалай? Жұмыста дұрыс. Бәрі жақсы. Бәрі жақсы. Ендеше біз сабағымызды ары қарай жалғастырайық. Сонымен сізге тапсырма беріп едім өткен сабақта. Қандай? Біз ауа райы, табиғат, киім тақырып туралы әңгімелестік. Және сіз мақал жаттап келдіңіз. Қандай? Адам күркі шібірек, ағаш күркі жапырақ. Жапырақ, дұрыс айтасыз. Дұрыс. Ендеше біз осы адам көркі шүберектен бүгін киім деген тақырыпқа көшейік. Человека красит одежду. Дерево, дерево, листья. Все верно. Ал кәнекей осы жерден по теме киім тақырып бойынша, запомним основные, так скажем, направления в одежде, да? Давайте. Что вы можете сказать? Сырт киім, верхняя одежда. Далее. Бас киім, головной убор. Хорошо. Ұлттық киім, национальная одежда. Аяқ киім, обувь. Все прекрасно. Сәнді киім. Ну, любим мы красиво, модно одеваться. Хорошо. Модный. Спорттық киім, спортивная одежда. Потому что еще маусымдық киім. Вот слышали слово маусымдық? Маусым қай жыл мезгілі қазір, Маргарита? Бұл жаз мезгілі? Қазір. Жоқ, сіз мынау маусым деп айтып тұрсыз. Мен қазір қай жыл мезгілі? Қазір күз мезгілі. Дұрыс. Сол себептен біз киімді маусымдық киімдер болады екен. Сезонная одежда. Сезонная одежда, дұрыс. Және арнайы киім. Арнайы киім – это специальная одежда, которую, значит, одевают в определенных месте работы. Есть спецодежда, мы так называем, да? Жақсы. Но все эти слова, я смотрю, вы сами читаете, переводите, вы где-то их слышали, видели? Ну да, вывески в магазинах, супермаркетах. Некоторые встречаются чаще, некоторые, вот, допустим, первый раз увидела. Но... Сонымен магазин дегеніміз дүкен. Өте жас. Енді қараңыз. Дүкенге кіргенде сіз идете в тот отдел, куда вы планировали, да? Ну, мына суретке қарасақ, қандай бөлімдерді чаще всего мы не знаем, да, какие видим чаще отделы. Ерлер киімі, мужская одежда. Балалар киімі, детская. И айлдер киімі. Нас интересует. Бүгін қайда барамыз? Қай бөлімге? Біз айлдер киімі. Әйелдер бөліміне барамыз. Тамаша. Сонымен жаңа сіз айтып отырсыз, күз мезгілі, күн салқындады. Ендеше біз не істейміз? Қандай киім киеміз, таңдаймыз? Сырт киім. Сырт киім, то есть верхнюю одежду, да? Соответственно, сырт киімге не жататын болады, мысалға? Пальто. Тон, может быть. Дұрыс айтасыз. Аяқ киім. Және? Бас киім. Басымыз тоңбасын деп бас киім таңдаймыз, да? Ал қолға киетін қазір қолғап деген бар екен, да? Қолғап – это варежки и перчатки. Тамаша. Жақсы, ол үшін біз қандай сөздерді пайдаланамыз? Оқыңыз. Өлшем, размер, баға, цена, түс, цвет, керек, нужно, надо, тур, вид, сатуши, продавец, дар, маловат и кен, свободно. Все эти слова мы, соответственно, должны применить, когда мы выбираем себе. В данный момент мы хотим выбрать себе верхнюю одежду, головной убор, обувь, да? Ал қараңыз енді. Сіз қандай түсті пальто таңдайсыз өзіңізге? Мен қызыл пальто. Қызыл түсті
Пальто таңдаймын, скажите. Мен қызыл түсті пальто Таңдаймын. Таңдаймын. Слово таңдаймын выбираем, да? Выбираем. Выбираем, хорошо. Ал пальто сізге ұнай ма? Иә, ұнаймын. Жақсы. Түсі қандай? Бұл пальто қызыл Түсті. түсті. Өте жақсы. Енді пальтомызды өлшедік. Өлшеміңіз қандай сіздің? Мен 42-ші Екінші өлшем. Керек. Киемді? Керек, ну хорошо. Ал енді бас киім қарайық. Бас киім қандай түсті таңдайсыз? Бас киімде қызыл. Қызыл таңдайсыз, себебі пальтоңызда қызыл екен. Ал енді біз сәнді көрінгіміз келеді ғой. Аяқ киім таңдап көрейік. Аяқ киімде қызыл. Қызылын таңдайсыз. Түсті. Ұзын әлде қысқасын таңдайсыз ба? Ұзын длинный, голенищий, допустим, сапог, короткий. Ұзақ лучше. Ұзын, да? Тамаша.